Үлкен сырға тағып, жалпы Ардақ білесің бе, сәнгерлердің, сырғалардың, үлкен сырғалардың сәнге айналуы жайында айтады. Тіпті олардың зерттеу бойынша селфи жасайтын адамның үстіне қандай сәнді киім кигені көрінбейді. Оның сырғасы үлкен әдемі болса, бірден сол көзге түседі, тіпті боянбай-ақ қоюға болады екен. Тамаша. Енді осы ең қарапайым макияждың өзі әшекейлерден ежелден бері әйел гардеробында бұл бір бөлік болған. Оны әлі күнге дейін археологиялық қазбалардан табылып жатқан заттар арасынан көріп жүреміз. Қазіргі заманғы сырғалар нағыз өнер туындылар деп айтсақ артық емес. Түрлі металдардан, түрлі сәнмен жасалып жатқан бүгінгінің сырғаларын мақтауға сөз жетпейді. Ал көздің жауатын, осы көп сырғалардың ішінен олардың ең жақсысын, өзіне жарасатынын қалай таңдауға болады? Сюжеттен көрейік. Қыздың көзді қызылда немесе кез келгеніміз мынадай әшекей бұйымдарды көрсек тоқтамай өтпейміз. Сатып алмасақ та тағып көруге құмармыз. Әсіресе мына бір ұлттық нақыштағы сырғалар көздің жауын алады. Ал оны жасап халыққа ұсынып жүрген Гүлнұрдың сөзінше, қазір сырға таңдауда қыз-келіншектердің талғамы жоғары. Сырғаны таңдағанда негізі ең басты қойылатын талап, егер ол күнделікті тағуға арналған сырға болса, ол жеңіл болу керек. Содан кейін оның ілгегі реакция аллергия бермейтін болу керек. Өйткені күнделікті таққанда ол қолайлы болып, жаңағы ешқандай кері әсер білдірмеу керек. Қазір бижутерия деп жалпы атауға ие болған бұйымдардың арасынан сапалысында, сапасызында кездестіруге болады. Бірақ сатып алушының көңілінен шығып, бәсекеге қабілетті болу үшін қазір көбі түрлі тастар мен ою өрнекпен көмкерілген сырғалар жасауға тырысатыны белгілі. Әрі бағасы да қалта көтереді. Осы сырғаларды жасау үшін алатын арнайы зергерлік қоспаларымыз, олар Украинадан алынады. Содан кейін Түркиядан алынады. Одан басқа бірінші уақытта Қытай Халық Республикасынан да алған қоспаларымыз бар еді. Бірақ қазір біз негізі жаңағы денсаулыққа байланысты бүкіл стандарттарға сәйкес зергерлік қоспаларды қолданамыз. Әрине, зергерлер жасайтын немесе алтын, күміс сырғалардың жөні бөлек, бағасы қымбат, сапасы да жоғары. Десек те үнемі жиын тойдан қалмайтын қазақ қыздары талғамына сай, келбетіне келістісін осындай сөреде самсаған бұйымдардың арасынан іздейді. Жас қыздар, олар негізінен салпыншақтау, ұзындау келген сырғаларды, көрнектілеу сырғаларды жақсы көреді. 50-ден асқан апайларымыз, олар жинақы, қатты салпыншақ емес, содан кейін көрнекті көздері бар сырғаларды жақсы көреді. Сырғада жатқан сыр көп, қыздың нәзіктігін, көркін, арибасын айшықтайтын бұйым. Оны талғамыңызға сай таңдай білсеңіз, көркіңізді одан сайын ашатыны сөзсіз. Маржан Нүсіпбек, Айтуған Бағланов, арнайы Қайырлы таң үшін.